Сәлем достар. Бүгін бізде осындай арт десерттерге асамер түсіретін боламыз. Осыны жейміз. И заодно біз дәмін де әлі көрмегенбіз. Бірінші рет жеп жатырмыз, Айша, иә. Сосын сіздерге айтатын боламыз, қалай стоит или нет, короче. Давайте ашамыз ба? Кеттік ал. Сен ашасың ба? Давай. Ашамыз. Түрі достар аппетитно болып тұр енді. Бисмилля. Давай, Айша баста. Қайсысын жейсің сен? Малина. Давай, малинаның түрі күшті болып тұр, достар. Кән. Күшті ма? Давайте, достар, кезек-кезек жеге. Айша жеп болғаннан кейін мен басқа дәмін көрейін, сосын ең соңында бір-біріміздің дәмін көретін боламыз. Мен манган жейін деп тұр. Түрі күшті, достар. Қараңыздар. Қанекін сен? Ашығандай. Малина күшті екен. Андай, сәл кислый ма? Кислый ма? Тәтті екен. Кислый емес екен. Бірақ күшті екен. Енді мен... Давай. Айша қайсы дейді. Иә. Айша кофе жеймін. Мә түрін қараңыздар, достар, кофенің. Тура шын сияқты кофе қырсыңыздар. 3D нелер ғой бұлар, десерттер. Күштісінай. Давай. Күшті. Іші тура кофе мекен. Дәмі. Дәмі күшті екен. Дәмі күшті дейді. Енді мен қайсын жесем болады екен. Нан жеп көрем аужым. Түрі болгарский қасайды, достар, иә. Бірақ бұл фисташки. Фисташкидің дәмі қалай болады екен. Иә, алып жеп. Необычный екен. Масқара. Ішінандай. Қараңыздар. Ішінде варенье сияқты. Необычный екен андай. Қатты сладкий да емес, не. Күшті екен, басқаша. Енді Айша жесін. Кокос ішінде жатыр, достар. Қараңыздар, тура кокос қой. Мынаны трубочка тығып бет. Деші. Іші мына жақ көрдет. Іші осындай екен, достар. Күшті екен. Күшті ма? Мен саған кокос ұнайтын беді. Жүк көрмеген. Баунти жақсы көресің ба? Как раз баунти жақсы көретін керек, күшті кокос. Күшті екен. Енді достар, бізде қараңыздар, соңғысы банан қалды. Түрі қараңыздар, тура банан. Қараңыздар, тура кішкентай банан. Давайте қараңыздар, жеп көрсетеміз. Қалай екен дәмі? Қатты. Жұмсақ екен. Мына жақта жылап жатыр, бере салайға. Енді жаңағы біз көрмеген дәмдерді көретін боламыз. Мен бірінші. Мангон жеп көресің ба? Маған малина қызық болып жатыр, достар, бірге давайте жей берейік. Сәсір кислый. Тәтті ма қатты? Кислый ғой. Мангон айтым күшті екен. Енді дай болса. Мен кофені жеймін деп тұр. Сенші? Кислый екен. Көзіме жас келді ғой даже. Жұмсақ. Кофе қатты маған жоқ. Келесі. Мен кокос. Кокос күшті екен. Кокос маған ұнады.
Мен ішінде маған қатты ұнаған. Мен қоямын. Айшаға кесігі ұнайды екен, малина ұнапты қаттырақ. Және Мен кокос. екеуі ұнады. Еще. Күшті. Достарына необычный екен. Бір жегенге стоит. Ağzым сәтіп кетті ғой, иә? Шай ішу керек енді. Бірақ күшті екен. Саған қайсы больше ұнады дейсің? Ең қатты ұнағаны. Кокос пен малина ұнапты. Маған фисташки мен манго маған қаттырақ ұнады. Кислый күшті. Қатты кислый екен, кәдімгідей кисловат екен. Иә. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталып қалды. Сіздерге ұнаса лайк, комментарий, подписка аямаңыздар. Иә, осындай десертті жеп көргендеріңіз бар ма аларыңызда? Давайте комментарийға жазып кетіңіздер. Иә. Достар, жемегендеріңіз болса, жеп көрсеңіздер болады екен, дәмі күшті. Бұның еще неше түрлі нелері бар? Десерт фруктылардың түрлері бар. Біздің таңдағанымыз осы набор болды. Ішінде неше түрлі фруктыларды өздеріңіз таңдап алсаңыздар болады. Иә, неше түрлі сондайлар да бар ғой. Сол, достар. Всем пока. Шоколадын жеп жатыр. Мына жақта достар қараңыздар. Таласы жеп жатыр ғой, видео істеп болдық та соны қараңыздар жеп жатыр. Қайсы ұнады саған, Айлин? Кокос пен манго ма? Кокос пен манго ұнатты. Аяна, саған қайсы ұнады? Аянаға малина мен банан, иә, банан жеп қойды ғой. Сол ұнаған шығар. Кокосты. Әдемі. Біз қарамыз.